В общем, так. Ассалаумағалейкум, достар. Так, бүгін біз, короче, осы событиядағы, қазір көрсетемін сіздерге. Міне, мынау событиядағы осы, мынау қайсы еді? Міне, мынау награда за қандай еді? Осындай золотой петухты, в общем, навсегдаға, ой, осы золотой петухты түсіріп алатын боламыз. Себебі бұл менде петухқа скин жоқ, тебе мен донат жасамаймын. То есть осы бұл петухты алу үшін біз, короче, қандай еді? Золото 3-ке жетуіміз керек, ранг отряда сезонынан. Ал менде қазір золото 2 болып тұр. Золото 3-ке жетсем, маған пополнениеге осы, қалай еді, осы петухты беретін болады пополнениеге. Сол үшін осы петухты маған тілектірсеңіздер, осы петухты түсіріп алсын деген. Ал ол үшін сіздердің маған қолдауларыңыз керек. Яғни айтқанда, біліп тұрсыздар ғой не істеу керек екенін. Арнаға тіркеліп, подписаться етіп, қандай еді? Әрбір түсірген видеоларыма лайк басып, коммент жазып, в общем, солай істеулеріңіз керек. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалайсың? Ей, алло. Да, рейтингке давай. Блин, ранг отряда сезонынан, ранг отряда сезонынан ше, ана золото 3-ке жетіп, ана петухты түсіріп алам ба деген ғой. Сөйтіп сен онлайн тұр екенсің. Мына петухты событияда бір петух тұр ғой, мына золотой петух ше. Блин, біреу шақырып жатыр мен. Так, так, дедім. Мен досыммен ойнайын деп жатырмын. Мен досыммен ойнайын деп жатырмын. Платина 4-ке жетіпті. Давай осы рейтингтан кейін ранг сезон көтеру керек срочно. Осы кішкене қалды, осы бір рет ұтсақ, ранг отрядан, сосын маған петухты береді, золотой петухты. Бопты, сосын ойнаймын, досыммен ойнап жатыр. Қабылда, досым ойнап жатқан жоқ. Азамат, Азамат, малсың ба? Блин, мынау мал екен бар ғой. Блин, мынау үш төрт бермуды бастап кетіпті. Ладно, ладно. Аха, інінім бек дейді. Аха. Подпись, блин, достар, мына кім екенін танымай тұрған жоқсыңдар. Дос 001 777 деген. Ол, достар, Шелзи, достар. Барлықтарыңыз білетін Шелзи. Бұл Шелзи, ема, штаны ангеловты алып апты ғой. Штаны ангела. Гильдиясының аты, названиесі Қаз Репаблик, ма, Қаз Републик дей ма, сондай бірдеңе. Очки славы 202 79 66. Лидер екен гильдиясында. Ай, гильдиясының ID кіріп алсаңыздар болады. Шелзидің. Стиль неге стандартный, түсінбедім. Стиль хардкор немесе рейтинг болу керек қой. Походу, өздері шешкен сияқты ғой. В общем, сол достар, в общем, қазір дейтін біз ранг сезон көтеретін боламыз. Яғни айтқанда, мен бұл петухты алмай, короче, видеоны аяқтамаймын. Бұл петухты алмай, видеоны аяқтамаймын. Так что, достар, ал кеттік. Жақсы, жақсы. Жақсы, жақсы, өзің қалайсың, чё там? Ей, короче, ранг сезон көтеру керек, сол кезде маған петух береді. Ей, ей, кел, бля, аузыңды жапшы. Е, давай онда, ойнамайтын болсаң. Мен ранг ойнайын деп жатырмын. Мына петух алуым керек ана, золотой петух. Бір рет көтерсем, ранг золотой петух аламын. Давай онда, ойнамайтын болсаңдар. Давай. Шығарайын ба? Ойнайсың ба, ойнамайсың ба? Е, сөйлеп жатырық қой. Е, сөйлеп жатырық қой. Ей, сөйлеп жатырық қой, алло. Ей, ема, не дауыстар шығып жатыр? Е, давай онда. Е, давай. Қойма. Е, блин. Там битва ойнап тастайық онда. Е, ей, алло, сөйлесей. Е, алло, сөйлесей. Мә, мынаған менің даусым естіліп жатыр ма, достар? Түсінбедім. Мен... Е, алло, не болды? Е, короче, қуып кетті, в общем, видеоны аяқтамасам. Е, блин, не шумно. Е, алло. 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 Ей, сыңғырмас. Матай, папаға бас бар, папаға, папаға. Е, алло. Сөйлесші ма? А, достар, бұл видеоның аты өзгеріп кетті. В общем, мен осыларға бір сағат бойы Ой, 1 сағат бойы деппін ғой. Короче, 2 сағатқа бойы игнор ұстаймын. Солай болсын да. Мен сөйлеп жатырмын, типа ше. Ондай ача жібер емеспін енді. Давай, давай. Мәш. Айырасың ғой, айырасың. Маш, игнор ұстаған қалай кетті. Ладно, ранг сезоннан тағы да көтереміз деген ойдамын. Достар, енді, в общем, білмедім. Өзі сондай болып қалды. Бұл видеоның аты өзгеріп кетті. В общем, мен сіздерді алдадым деймін. Сіздерді алдадым. Иә, достар, шынымен алдадым сіздерді. Кешіріңіздер, каналға тіркелмей қоймаңыздар. Себебі осы маған інім айтты да, бүйтіп мындай жасасай деген сияқты да, типа, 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 типа деп айтты. Ол інім емес енді. Өтірік айтамын деймін, өтірік айтамын. В общем, былай болды. Мен өзім сіздерге игнор ұстайын дедім. Мә, игнор деппін ғой. Бля, анау кім атып атты? Ей, мал зажимчик, е, зажимчик мал. Ана зажимчик ботты қара. Давай, айы, саған сенем. Прицелмен көздеп тұр ма? Прицел жоқ қой, бірақ Томпсонда. Капелла алып алыпты, базар жоқ. Как күте тұрыңдар. Так, в общем, келесі рангқа кеттік. Но бізде... Ей, тупой оттишка. Мә, мен оттишка тастап жібердім ба деп шошып кеттім ғой, ма. Менің жанымда інім. Жанымда інім алма жеп отыр. Мә, тупой. Опа. Ай! Стенка, стенка, через стенка. Я, блядь, боттар, зажимчиктар зажимать етіп өліп бара жатыр бар ғой. Осыдан кейін ранг ойнаймын бар ғой. Болмады әйтпесе ше. Ладно, 12 минут болыпты уже. Так, енді, в общем, қазір күте тұрайық. Зонаға қысылып өледі ғой қазір мынау зонадан. Блин, бот имаш. Жаңа бір раунд менің арқамда атты ғой бұлар. Ше просто. Мә, мына қара, енді қозғалып жатыр. Қасқа. Видео ұнаса лайк басып подписаться етіңдер, видео ұнаса ше, если еще. Блин, басына хет беруге сәл-ақ қалып еді. Мал, ботсың ғой, бот. В общем, келесі раундқа келдік. Мен ойнай алмаймын. Так что ойнай алмай жатсам, кешіріңдер. Арасында бүйтіп бутылка жасап қоямын ғой деймін. АВМ алып өзімізге. Білмеймін. Қазір енді көреміз. Ойнауға тырысып көреміз енді. Болғаны бұйырады. Қазір. Ема. Блин, мынау сөйлеп өліп жатыр бар ғой. Сөйлеп өліп жатыр, сөйлеп. Crazy game. Ох, бұдан көтеріп жатыр. Шоқ! Бля, ботмын ғой мен. Бля. Осындай көті боқтарды белгіле. Көті боқтарды белгіле. Мына тупой екі вектор ұстап алыпты. Молодец, молодец. Өлуге сәл-ақ қалдың. Өлесің ғой по-любому. Қазір алдынан ат шығады. Біттің ғой. Қазір давай енді ранг ойнап тастайық. Рангтан топ алсақ, өйдөйт. Дерске болатын еді. Ладно, көреміз. Топ алуға тырысамыз енді. Солай. Так, в общем, кеттік. Айырамыз деймін. Бірақ мынау бот қойшы, ма. Бот қой. Оларда да бір бот бар, бірақ бәріміз, в общем, бірдейміз ғой, тек қана біздің адамдарымыз адамға байланысты ғой ол ше. Бля, молодец. Тұрғызбаймын мына бот. Мен зажимчикпін. Мен зажимчикпін. Мен зажимчик емеспін. Етемін бірақ. Е, блин, сен бе жатып қалған? Бля. Опа, опа. Зажимать етемін бірақ. Мен зажимчик емеспін. Зажимать етемін бірақ. Бля, айттым ғой. Осылай топ алмай қаласың, бірақ битвадан нормально. Ал енді ранг ойнау керекпіз. Бірінші орында мен тұрмын, себебі мен М200 бәлемен топ алып кеттім. Ранг ойнаймыз енді, амал жоқ. Давай ранг. Е, сен кішкене шыға тұр, я ма? Бүйтіп жазып жіберейікші оған. Мен ранг ойнай. Мен ранг ойнаймын. Сосын шақырам сені. Болды ғой. Все, ұйықтаған шығар деген ойдамын. Мен ранг ойнаймын, сосын шақырам сені. Болды. Все, кеттім. Ал енді күтейік. Лайк басып тіркеліп отырыңдар арнаға. В общем, келдік. В общем, бір сөйлеп жатыр. Кім екенін білмеймін, бірақ менің досым емес ол. Ойлап қалмаңдар, типа ананың дос шығар, анау шығар, мынау шығар. Ой. Блин, қуып жатыр. Қазір мен примерно ше осыны осы жерге қойып қояйын да. Біреу арттан келе жатыр, тосып алатын шығар анау. Жатқыздым. Жаман атып қояды екен анаулар ғой. Давай, давай. Бай, е, атпаш, атпашка, бір атсаң өлемін. Бір атсаң өлемін, так что мені атпа. Блин, она хп. Давай хп көтерілші. Паш, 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 паш. Ка өлесің ғой. Малка өлесің. Не кетші бар, одан да әкемеш бері қарай. Макаш умер. Блин, неғып осындай болып қала береді бар ғой, ема. Ай, бля. Мына тұрсын қара ана екеуін. Давай айырасыңдар, көре. Сенемін сендерге, көтібақтар деймін. В общем, бір раунд ұттық. Ема, видео ұзақ болып кетті, кешіріңдер. Так, Томпсон ала берейік. Да, мынаны алайық. Как раз менде. Как раз менде өзіме керек бар. Нормально, қазір осы кәткіден кейін менің қолым босамайды, себебі сол үшін. В общем, көресіңдер. Давай, давай. Пам-пам-пам-пам-пам. Бір бот ойын, бот зажимчик екен, зажимать етіп өліп бара жатыр. Зажимать етеді. Зажимчик. Емаш, шошып кеттім ғой. Опа, біреу жүр екен мына жақта. Мә, оттяжкасын жабыстырдым ғой. Опа. Давай, аптеканы жеп алайын. Осылай, в общем, топыраған кезде сіздерге, в общем, көрсететін боламын. Мен пока что өзімнің управлениемді көрсетіп жатырмын сендерге. Ну, настройка сендерге көрсете алмаймын. Ну, короче, көреміз енді. Қазір көреміз. Бісміллә. В общем, осылай болып жатыр, жеке. Мен өліп қалдым. Бір килл жасап өліп қалдым. Бізде екеу минус болды. Бізде біреу минус болды. Ал аналарда екеу минус болды. Мен біреу өлтірдім, анау Қуат Нұртас деген ба, Нұрталап деген ба. В общем, Қуат Нұрта деген. В общем, бір килл жасады, оларда екі адам өлді, бізде бір адам өлді. Солай, в общем. Ал сосын Макаш деген. Хорош! Ай! Айырды ғой, хорош! Давай, айырамыз ғой, айырамыз. Болды, менде енді петух бар. Ура, менде енді петух бар. Наконец-то. Ей? Неге петух менде жоқ? Маған золото үшке жету керек. Болды, все, мен почти петухты алдым. Почти ол, почти. Енді, достар, осындай, в общем, видео болды. Сіздер өздеріңіз түсінген шығарсыздар. Түсінген шығарсыздар, в общем, осындай видео болды. Ал енді менің видео ұнаса, осындай көп минуттық видео, 20 минуттық. Енді, достар, видео ұнаса, лайк басып, коммент жазып, ой, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Себебі менде өте керемет қызықты видеолар шығып тұратын болады. Арасында шын өмірден де болуы мүмкін. Құдай қаласа түсіремін мен оны. Мен өзімнің түрімді де көрсетемін, Құдай қаласа. Енді солай, в общем. Ал енді пока-пока, чао. В общем, почти мен ол петухты алдым. Золотой петухты почти аламын енді. Осы бір рет топты алсам. Енді, достар, в общем, сау болыңыздар, осымен видео аяқталады. И давайте.